Қоғам қайраткері Махмұт Қасымбековтың Нұрсұлтан Назарбаев өмір баянатты кітабы Әзірбайжан тілінде жарық көрді. Туындының тұсаукесер рәсімін Баку және Астана қалаларында өткізу жоспарланып отыр. Алғы сөзді Әзірбайжан президентінің қоғамдық саяси сұрақтар бойынша көмекшісі профессор Али Гасанов жазған. Ол өз сөзінде Қазақстанның дамуы мен көршілес елдермен достық қарым-қатынас орнатуындағы елбасының маңызды рөлін атап өтеді. Нұрсұлтан Назарбаев сынды тұлғаның өмір жолы Әзербайжанға ғана емес, жалпы түрік әлеміне қызық. Оны жаһан бойынша данагой басшы, бейбіт үдерістердің бастамашысы болған мемлекет қайраткері ретінде қабылдайды. Ең қиын сәттерде алғашқылардың бірі болып, барлық мемлекетті достыққа шақырады. Аударма кезінде бейбітшілікті бағалайтын, соғыс сөзін мойындамайтын, адамгершілігі мол тұлға ретінде таныдым.